Петропавлда қамыстан шыққан өрт айып тұрағына дейін жетіп, онда тұрған 5 автокөлік жанып кетті. Мамандардың айтуынша, жалының тез таралуына қатты жел себеп болған. Ішкектар аумақты шарпыған өртті сөндіруге 43 маман мен 8 арнайы техника жұмылдырылды. Осы аптада солтүстік Қазақстанда дала өрті жиіледі. Соңғы тәулікте ғана облыс бойынша 52 оқиға тіркелді. Төтенше жағдай қызметінің мамандары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр.